Сәлем достар, менің атым Ерсұлтан. Сәлем достар, менің атым Сабыр. Сәлем достар, менің атым Естияр. Бүгінгі осы видеода біз экзотический фрукты жейміз. Дәмін көреміз. Иә, дәмін көреміз. Мынау, мысалы, драконий фрукт. Мынау маракуйя. Мынау карамбола. Карамбола? Мынау бұл негізінде мангустин екен. И астында гүлдері бар. Одан неше жапырақ, соның ішінде сондай кусоктар. Міне, қараңыздар. Алты мына жерде. Гүлдер жерде болады ма? Төртеу, бесеу. Менде алтау. Міне. Мынада бесеу, мынада алтау. Значит, ішін тексеріп көрейік. Бірінші драконнан бастайық. Жоқ, это напоследок қалдырамыз. Бірінші мангустинді тексерейік. Так, мангустинді немен ашамыз? Анамыздан көмек сұрайық. Біз нан жуып келдік. Анамыздан көмек сұрайық, кесіп берсін. Анашым, кесіп беріңізші. Сырты қатты екен ғой, пышақты кесіп тұрды. Пышақ кесе алмай тұр ғой? Иә. Анашым, көмек берейін ба? Опа, өтті. Өтті. Маңға. Мен осыны бірінші рет жеп жатырмын, осыны, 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 осыны. Так, ішінде әдемі. Ағаш сияқты екен, е? Мынау ағаш қой, ағашқа ұқсайтын. Типа, иә. Анашым, ана астында гүлдер бар ғой, соны иіскесеңіз, ол ағашқа ұқсайды. Иіс шығып жатыр да уже. Иә, ішінде. Походу, все интересно. Вау! Вау! Чеснок мына жерде бізде бесеу, міне, бесеу. Бесеу. Енді ішінен 5 штук шығу керек тоже. Негізінде, иә. Солай болу керек па, анашым? Иә. Ішін көру так интересно. Қатты екен асқар несі, кожурасы. Мынау пиязға ұқсайды ғой. Чеснокқа де. Иә. Артыш пышақтан. Әдемі сырт. Иә. Маған сырттан ұнамайды, осы Қиын алынады екен, е? Маған тоже Қиын алу керек. Берші, мен жеп көремін. Бірінші кеске. Алма сияқты. Чеснок сияқты. Берші, мен жеп көремін. Қазір, бәрін ашып алайық. Уж біреу бар, анашым. Иә, міне, төртеу. Мына бесеу. Бесеу. Иә, пан. Иә, шын жұмыс істейді екен. Мына жерде суретін көрсетіп қойғандай, иә? Мына жерде алтау. Негізінде это механизм природы ғой. Сол жерде бесеу шыққанда астынан ағаш, ну, короче. Мынау енді ғой. Ол киви сияқты негізінде алыстан. Наполовину киви, наполовину мандарин. Иә. Екеу. Екі. Ал достар, сендер осыны жеп көрдіңдер ма? Бір рет қалай драконның осыны фрукты, осыны жеп көрдіңдер ма? Осыны жеп көрдіңдер ма? Мангустин. Нан жеп көрдім ба? Мынау қалай? Мынау мангустин. Мангустин емес, мынау мангустинді жеп мынау көрдім. Мангустин. А, иә. Мынау макакуя сияқты. Мынау макакуяны жеп көрдіңдер ма? Маракуя. Соны комментарияға жазыңдар. Біз осыны бірінші рет көріп жатырмыз. Көріп жатырмыз. Дәмін көресіңдер. Міне. 3, 4, 5. Иә, қатты. Қатты ағаш сияқты. Главное, кісіні алып көрін, жеп көреміз. Бір-бірден алып дәмін көріңдер. Так. Кеттік. Кеттік көріңдер. Небольшой. Ничего страшного, здесь новенький. 1, 2, 3, үшіміз. Бұл да жаңа дәм сияқты. Қандай дәм? Апельсин, алма қосылған сияқты, иә? Иә! Все эмоции переполняет. Осыған 10 из 10. Пятерка из 10. Енді естер қайсыны ашамыз? Давай дракон. Нана. Жоқ, оны біз жедік қой енді. Дракон. Дракон. А драконды мен өзім де Соны тазалайды. Тоқта. Енді бұның аты қалай? Дракон. Драконий фрукт. Давай, 1, 2, 3. Бұл енді Драконный фрукт оны айта алады. Иә, осын қазір Ашамыз. Дәмін көрейік, иә? Ашамыз да дәмін көреміз. Ортасынан кесейік. Иә, ол негізінде оп-оңай кесіледі. Ішінде киви сияқты. Уау, қараңыздар. Ана сол үшін қасық керек. Жоқ, қазір мен айтамын қалай жейсіңдер. Мінекей, бұны долькаға кесеміз бүйтіп. А, апельсин сияқты ма? Мен Влад Никитада көргем қалай жеке. Кім Влад Никитаны таниды, сол комментарияға жазыңдар. Мінекей, кусоктар. Былай түсір, былай, былай. Адамдар қисық көрмейді ғой. Енді мен қазір берем. Мінекей, мынандай киви сияқты, иә? Ішінде нелер бар, дәндері бар екен. Міне. Оны осы ашу керек. Иә. Вау! Осы жерге қояйық. Кожурасын жерге қояйық. Арбуз бен киви айтқам. Арбуз бен киви емес. Арбуз бен ананас. Иә. Оның ішіне қарасаңдар. Достар, қарақұнысына көрді корточки. Мұза жесам. Арбуз сияқты жесам. Ням-ням. Давай енді маракуйя ашайық. Нана, подождите. Карамбола. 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 Иә, мынаны жеп кел. Мен осыны әлі жеп келдім мінім. Так, ішін раскрывать ету үшін. Жоқ, көрсет. Міне. Міне. Әдемі фрукт. Енді осыны кесіп көрейік, иә? Иә. Давайте. Бұны мынау бас жақтарын кесіп тастайды екен. А, звездочка, иә. Бәрін звездочка дейін айналдырамыз. Әдемі звездочка шықты, иә? Иә. Так. Опа. Звездочка ма? Иә. Оның сыртын жеу болады ма, пес болады ма? Да, конечно. Жоқ. Сыртымен жеуге болады, иә. А, болады ма не? Қазір мен Қорықпа, Чырағай. Қоя тұрыңдар қазір. Звездочканы қазақша айтады жұлдыз. Жұлдыз, иә. Жұлдыз. Мына жерде неше? 1, 2, 3. Аха, енді бір-бірден алып дәмін көрейік. Сыртымен жей беріңдер. Сыртымен? Жұтып кетсін бе? Сыртымен жемейік. Не үшін? Жоқ. Дәмін айтсаңдаршы, қалай болды дәмі? Маған киви сияқты. Жоқ. Капуста. Капуста сияқты, иә, дәм? Просто капуста. Обычная капуста. Иә. До конца өспеген капуста. Капуста еще сүйек бар ма? Негізі самый піскені сары түсті болу керек екен. Сары болу керек. Біз пока Жасыл. жасылын алыппыз, иә? Мар А теперь мангустик қара. Маракуйя. Сіздер қалай мынаны тез Давай. шыққандар? Дәмін. Аш. Ашақ. Как будто капуста. Опа. О, сахар. Сахар. Мынау біріншісін шығар. Мынау не? Зубочистка. Не. А мынау қалай ашар? Мынау қасық. Қасығы бар екен ішінде. Осы қасықпен екі қасық алып кел, Естияр сен. Чайный ложка кел. Иә, чай. Сосын, так, мынаны сен жуып кел. Мен аны. Иә, жуып кел. Бер кел. Аха, жуып кел. Енді бұл бізде Мангустин. маракуйя. Маракуйя дейді. Іші мынандай болып шығады екен. Қазір көреміз, іші осындай бола ма. Сосын специально өзінің қасығы бар екен. Бұл негізі Таиландтың жемістері. И біздің қасықтар. Новый. Негізі мынау что-то сол пышағы ма, сондай бір нәрсесі ғой деймін, иә? Сондай. Жарайды, онымен эксперимент жасамай ақ қояйық. Мынау қасық таза ма? Таза екен. Так. Кеттік па, көреміз бе дәмін? Иә. Бұның да сырты қатты екен. Қатты. Ана сіз осы ұстап тұрасыз, осы екінші қолмен осыны басып тұрасыз. Сол неге істемейсіз? Давайте оны былай кесейік. Былай тұршы. Пышақ тиіп кетіп жүрсе қазір. Опа, мынау, о, мынау піскен екен міне. О. Фотосын башыр. О. Піскен вообще. Дәмін көрейік. Мынандай сары түсті кукуруза сияқты негізінде. Енді менің. Ішінде сок бар екен ғой. Қышқыл. Кислый ма? Иә. А теперь Бірінші дәмді деп кажется. Походу недопеченный. Олар негізінде осындай түсті болу керек. Оранжевый. бәрін қоямын. Жоқ, кішкене көр, Естияр, саған ұнамай қалуы мүмкін. Кислый ма? Иә. Сондықтан Естияр азын көр. Только каша. Ұнады ма? Ұнады! Сәл Естияр көрсетші. Естияр ағаға ұнады, иә? Иә, дәмді очень. Естияр қалай жейді мынау жаман ашы. Маған атын ұмытып кеттім уже. Мангустин. А, мангустин. Маған дракон. Маған тоже дракон фрукты. Саған осы ұнамады ма? Ұнады. Достар, кімдер осындай жесе, соны сатып алыңдар. Ол дәмді, ода ештеме жоқ, сүйектер де жоқ. Только осы жерде сүйек кішкене бар, осы жерде сүйек кішкене бар. Соны сатып алыңдар. Сол, иә, олар адамдарға пайдалы, зияны жоқ, тәп-тәтті. Ал достар, қоштасатын уақыт келді. Менің атым Ерсұлтан. Менің атым Сабыр. Менің атым Естияр. Сау болыңдар, достар!